Сәлеметсіз балалар. Келесі физика сабағымызды бастайық. Бүгінгі сабақтың тақырыбы радиобайланыс принципі, қазіргі заман байланыс құралдары. Бүгінгі сабақта сендер радионың ашылу тарихын қарастырасыңдар. Радиобайланыс принципімен танысасыздар. Радиобайланысты пайдалану аясын білесіздер. Бағалау жүйесін қайталап айтайық. Сабаққа қатысқан үшін 5 балл аласыздар. Өзін-өзі тексеру сұрақтарына жауап беріп, WhatsApp арқылы жіберген үшін 10 балл аласыздар. Сабақ бойынша өз пікірлерін білдірсеңіздер 5 балл, үй тапсырмасын орындап, дотқа тіркеу үшін 30 балл аласыздар. Алдыңғы сабақтарда біз электромагниттік толқындарды қарастырғанбыз. Электромагниттік толқын дегеніміз электромагниттік өрістің кеңістікке уақыт өтуімен таралуы. Электромагниттік толқындар байланыс тізбегін құрайтын екі сымның арасындағы электрлік және магниттік өрістер бір-бірімен белгілі бір электромагниттік энергия мөлшерінде байланыста болатын толқын. Алдыңғы сабақта біз электромагниттік толқындар шкаласын қарастырғанбыз. Осы шкалада табиғаттағы бар сәулеленулер көрсетілген. Бүгін біз радио толқындарды қарастырайық. Радио толқындар радио байланыста қолданылатын электромагниттік толқындар. Радио толқындар көзі ретінде электромагниттік тербелістер генераторлары пайдаланады. Адам баласы бүкіл жер жүзінде байланысудың түрлі тәсілдерін ойлап тапты. Тіпті ғарыш кеңістігіндегі кемелермен де байланыс бар екен. Байланыс құралдары қазіргі кездегі ең басты қажеттіліктердің бірі болып табылады. Ол өте маңызды экономикалық және әлеуметтік қызмет атқарады. Осы заманғы байланыс құралдардың көмегімен жер шарының ең шалғай орналасқан аудандарымен тіпті ғарышпен де байланыс жасалады. Бірақ дүние жүзінде байланыс жүйесі біркелкі таралмаған. Тіпті адамзаттың тең жартысына жуығы телефон деген не екенін де білмейді. Байланыс жүйесі өте күшті дамыған ел Америка Құрама Штаттары. Оның үлесіне дүние жүзіндегі телефон жүйелерінің 5-тен 2-сі, ең жаңа байланыс жүйелерінің 10-нан 9-ы тиесілі. Оған нақты мысал ретінде мынаны айтуға болады. Нью-Йорктің Манхэттен аудандарындағы телефон желісінің саны бүкіл Африка материгіндегі желілер санымен бірдей екен. Радио байланыс принципінің ашылу тарихын қарастырайық. 1888 жылы орыс ғалым Попов электромагниттік толқындар арқылы алыс қашықтықтарға сигнал жеткізудің ғылыми болжамын ұсынды. Бұл проблеманың практикалық шешімін ол 1896 жылы тапты. Сол жылдың 24 наурызында Ресейдің физика-химия мәжілісінде Попов әлемде бірінші рет 250 метр қашықтыққа сымсыз радиограмма арқылы Генрих Герц деген екі сөзді жеткізді. Радио толқындар ұзын, орта, қысқа, ультрақысқа деп бөлінеді екен. Алғашқыда Попов өзінің қабылдағышын найзағайды электр разряды кезінде пайда болатын электромагниттік толқынды тіркеу үшін қолданады. Оны ол найзағай тіркегіш деп атаған. Антеннаға жеткен жиілігі жоғары электромагниттік толқын еркін электрондардың еріксіз тербелістерін қоздырып айнымалы ток туғызады. Радио байланыстың дамуының ең маңызды кезеңі 1906 жылы американдық инженер Форестің үш электродты шамды, триодты ойлап шығарумен байланысты. Триод негізінде 1913 жылы өшпейтін электрлік тербелістердің шамды генераторы жасалынды. Соның нәтижесінде электромагниттік толқын арқылы енді музыканы, сөзді, яғни дыбысты қашықтыққа таратуды жүзеге асырды. Оны радиотелефондық байланыс деп атады. Мына слайдта қарапайым радиоқабылдағыштың суреті және сұлбасы көрсетілген. Ол жоғары жиілікті генератордан, модульдік тетіктен, микрофоннан және хабарлаушы антеннадан құралады. Ол дыбыс қабылдаушы антеннаға түскен кезде қабылдаушы контур және детектор оны түрлендіреді де дыбыс зорайтқыштан берілген ақпарат шығады екен. Осы слайдта радио толқындардың диапазоны қарастырылған. Біз жоғары айтып кеттік.
Радиотолқындар өте төменгі, төменгі және орташа болып бөлінеді. Өте төменгі толқындардың ұзындығы 10-100 километр. Олар су асты кемелер, радионавигацияда метеорологиялық байланыс үшін қолданылады екен. Төменгі радиотолқындардың ұзындығы 1-10 километр. Олар радиохабарларын 1,5-1,600 метр диапазонында тарату мақсатында қолданылады екен. Орташа олардың толқын ұзындықтары 100 метрден баста 1 километрге дейін. Олар радиохабарларын тарату 200-600 диапазонында қолданылады екен. Алдыңғы сабақтарда сендер өздеріңіз кез келген приборды алып, оның даму тарихын көрсетіп кесіздер. Мына жақта міне радио принципіне негізделген құралдардың бірі телефонның даму көрсетілген. Радио байланыс принципін қарастырайық. Электромагнитті толқындардың қысқа және ұзақтау импульстарынан құралатын телеграф сигналдарын ғана жеткізу емес, онан әрі электромагнитті толқындардың көмегімен сөзді, музыканы жеткізу мүмкіндігі туды, яғни сенімді және жоғары сапалы радиотелефон байланыс іске асырылды. Радио байланыстың түрлері: радиотелеграф, радиотелефон, хабар тарату, теледидар. Байланыс құралдарын дамытудың негізгі бағыттары: радио байланыс, телефон байланысы, теледидарға қосылу, ұялы байланыс, интернет, ғарыштық байланыс, факс, телеграф. Қазіргі уақытта радио байланыс үшін жердің жасанды серіктері кеңінен пайдаланылады. Қазіргі заманғы радиотехникада көбінесе ғарыштық байланыс жүйелерінде және телевизияда әр қашан жиіліктік модуляция қолданылады. Радио қабылдағышта жиілігі жоғары күрделі тербелістерден қайтадан төменгі жиілікті тербелістерді ажыратып бөліп алады. Бүгінгі сабақта біз радио байланыстың ашылу тарихын, дамуын қарастырдық. Әдеттегідей сабақтың соңында бақылау сұрақтары. Сендерге 5 сұрақ ұсынылып отыр. Әрбір сұраққа 2 балл қойылады. Сабақтың жауаптарын сендер маған WhatsApp-қа жібересіздер. Үйге тапсырма. Радионың ашылу тарихы немесе радионың эволюциясы атты презентация немесе баяндама жасап, дотқа тіркейсіздер. Ол үшін сіздер 30 ұпайға дейін жинай аласыздар. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.